Жарко или холодно, солнечно или пасмурно, дождь, снег или град. Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Армысыздар, магия кухни арнасында аварай болжама. Сіздермен Қазақстан медиа академиясы және мен Сәуле Сәденова. 15 мамырға арналған ауа райы туралы білейік. Ал соңында мен сіздерге кеш южанғағы адам ағзасына денсаулыққа пайдасы туралы айтып беремін. Каспий жағалауында орналасқан әсем қаласында порт ақтауда. Сейсенбі күні аспан ашық, жауын шашынсыз. Күндізгі температурасы +27, +29 градус. Ал түнде +12, +14 градусқа дейін жылынады. Ақтөбеде күн жылынуда. Күндізгі көрсеткіштері +21, +23 градус нөлден жоғары болады. Ал түнде +6, +8 градус. Атырауда 15 мамыр күні аспан ашық, жауын шашынсыз. Күндіз +25, +27 градус. Ал түнде +12, +14 градус нөлден жоғары болады. Атмосфералық қысымы сына бағанасы бойынша 700 миллиметр. Ал Байқоңыр қаласында сейсенбі күні ауа температурасы +23, +25 градусқа дейін жылынады. Ал түнде 9-11 градус көрсетеді. Балқаш қаласында күн жеңіл бұлтты. Күндізгі ауа температурасы +17, +19 градусқа дейін жылынады. Ал түнде +6, +8 градусты көрсетеді. Екібастұзда бұлтты күндер жалғасуда. Жаңбыр жауы мүмкін. Ауа температурасы күндіз +8, +10 градусты көрсетеді. Ал түнде +4, +6 градус болады. Жезқазған қаласында ауа райы тұрақты. Күндіз ауа температурасы +21, +23 градус. Ал түнде +6, +8 градусты көрсетеді. Геомагнит өрісі қалыпты. Ал солтүстік Көкшетауда сейсенбі күні аспан аз бұлтты. Күннің екінші жартысында жаңбыр жауы мүмкін. Ауа райы күндіз +10, +12 градусқа дейін жылынады. Түнде +5, +7 градусты көрсетеді. Ауа ылғалдылығы 70%. Орал өзенінде орналасқан батыс Қазақстандағы Орал қаласында ауа райы тұрақты. Күн жеңіл бұлтты, жауын шашынсыз. Күндіз термометр көрсеткіштері +22, +24 градусқа дейін жылынады. Ал түнде 9-11 градус нөлден жоғары көрсетеді. Еліміздің ірі металлургиялық орталығында Өскеменде бұлтты, жаңбырлы күндер жалғасуда. Ауа температурасы күндіз +16, +18 градус көрсетеді. Ал түнде +2, +4 градус нөлден жоғары болады. Геомагниттің алаңы тұрақсыз. Ал Павлодарда 15 мамыр күні жаңбыр күтілуде. Күндіз +9, +11 градус, түнде +1, +3 градус көрсетеді. Атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 750 миллиметр. Солтүстік Қазақстан облысының орталығы Петропавл қаласында сейсенбі күні ауа райы салқындады. Күндіз +9, +11 градусқа дейін жылынады. Ал түнде +2, +4 градус нөлден жоғары болады. Ылғалдылығы 80%. Қарағандыда 15 мамыр күні аспан бұлтты. Термометр көрсеткіштері күндіз +12, +14 градус. Түнде +0, +2 градусқа дейін төмендейді. Геомагнит өрісі тұрақсыз. Қостанай қаласында күн ашық, жауын шашынсыз. Ауа температурасы күндіз +16, +18 градус.
түнде 5-7 градус нөлден жоғары болады. Ылғалдылығы 75%. Қызылордада аспан аз бұлтты. Термометр көрсеткіштері +23, +25 градус күндіз. Ал түнде +8, +10 градусқа дейін жылынады. Еліміздің шығыс бөлігі Семейде. Күн бұлтты, жаңбыр күтіледі. Күндізгі температурасы +13, +15 градус. Ал түнде +3, +5 градусты көрсетеді. Геомагнит өрісі қалыпты. Жеті судың орталығында орналасқан Талдықорған қаласы сейсенбі күні аспан ашық, жауын шашынсыз. Термометр көрсеткіштері +18, +20 градус күндіз, ал түнде +8, +10 градус нөлден жоғары көрсетеді. Талас өзені бойында созылып жатқан тарихы Тараз қаласында. Ауа райы жаңбырлы. Күндіз +17, +19 градусқа дейін жылынады. Ал түнде +7, +9 градус нөлден жоғары болады. Теміртау қаласы сейсенбі күні ауа райы салқындады. Аспан аз бұлтты, жауын шашынсыз. Термометр көрсеткіштері +11, +13 градус. Түнде 0-1 градус нөлден жоғары көрсетеді. Түркістан қаласы 15 мамыр күні аспан жеңіл бұлтты, жауын шашынсыз. Термометр көрсеткіштері күндіз +25, +27 градус. Ал түнде +12, +14 градус нөлден жоғары көрсетеді. Ұлы Жібек жолы керуен көшінің жолында орналасқан оңтүстіктегі Шымкентте. Сейсенбі күні аспан аз бұлтты, жауын шашынсыз. Күндіз ауа температураның көрсеткіштері +22, +24 градусқа дейін көтеріледі. Ал түнде 10-12 градус нөлден жоғары болады. Еліміздің ең ірі мегаполисі Алматыда 15 мамыр күні аспан шамалы бұлтты болады. Термометр көрсеткіштері күндіз +20, +22 градус, ал түнде 9-11 градус нөлден жоғары болады. Геомагнит алаңы тұрақсыз. Астанада сейсенбі күні аспан бұлтты, жауын шашынсыз. Термометр жолақтары күндіз +10, +12 градус. Ал түнде 1-3 градус нөлден жоғары болады. Ауа ылғалдылығы 70%-ді құрамақ. Кез келген ауа райында өзіне қамқорлық жасаңыздар. Ас қабылдауыңыз қалыпты, және тұрақты ғана емес, сонымен қатар әртүрлі болуы керек. Апталық рационыңызға кешью жаңғағын қосыңыз. Кешью жаңғағы Азия халқының сүйіп жейтін дәндерінің бірі болып есептеледі. Кешью жаңғақтар құрамында түрлі дәрумендер А, Б тобы, ПП, К, және минералды тұздар, және микроэлементтерге темір, цинк, фосфор, кальциге өте бай. Кешью жаңғағы қандағы холестеринді азайтады. Адам ағзасын қалыпқа келтіріп, иммунитетті көтеріп, дәрумендерге өте мол есімдік. Сонымен қатар, кешью өте пайдалы және мол шипалы өсімдік. Ал сіздер үшін ауа райы болжамы Қазақстан Медиа Академиясы және мен Сәуле Сәденова. Сау саламатты болыңыздар! Вы симпатичны, талантливы и харизматичны? Мечтаете освоить навыки ведущего и блистать на телеэкранах? Казахстанская медиа-академия приглашает вас в старшую группу курсов «Ведущий интервьюер» и «Ведущий прогноза погоды». Приглашаются желающие старше 25 лет. В программе обучения уроки по технике речи, ораторское и актерское мастерство, работа над экранным образом, развитие навыков общения перед телекамерами, тренинги личностного роста, мастер-классы со звездами и, конечно, настоящие съемки и зрители, которые увидят вас в настоящем телеэфире. Запись на кастинг по телефону в Алматы 317 19 86.